Заңсыз балық аулап, табиғат қорғау заңнамасын бұзған 640 дерек тіркелді. Басым бөлігі әкімшілік жауапкершілікке тартылды. 63-іне айыппұл салынды. Сәуірде басталған Бекіре 2020 екі акциясының нәтижесі осындай. Балықтың заңсыз аулануы мен айналымын анықтау, алдын алу мен жолын кесуге бағытталған шараны экология, геология және табиғи ресурстар ішкі істер министрлігі мен ұлттық қауіпсіздік комитеті бірігіп өткізген. Атырау, Маңғыстау және Батыс Қазақстан облыстарындағы су айдындары бақылауға алынды. 4 тоннадай балық тәркіленді, оның 154 келісі бекіре балығы. Мұнан бөлек 230 балық аулау құралдары, 10 жүзу және 3 көлік құралы бар. Мемлекетке 1,5 миллиард теңге қайтарылды. Акция бойынша нәтиже жеткізілді. Шекара бұзушылар 131 адам ұсталынды. 60 кемемен бірге теңізге 4148 бас қызылбалық пен қарабалық суға жіберілді. Мемлекет қорына 1 миллиард 500 миллион теңге қайтарылды.